Елбасының жолдауынан еліміздегі ұйғыр халқы да зор үміт күтіп барынша қолдайды. Бүгін Алматыдағы Достық үйінде республикалық ұйғыр этномәдени орталығы жолдауды талқыға салған жиын өткізді. Өркениетті қоғамда ең алдымен білім, медицина мен кәсіпкерлікті дамытуға жағдай жасалады. Осы саланың барлығы елбасының жаңа жолдауында айтылып, нақты тапсырмалар жүктелді. Енді оларды бірігіп орындау баршамызға ортақ міндет, деді жиынға қатысушылар. Президентіміз оқу мәселесіне, білім мәселесі тоқталғанда айтты. Үш жылдың ішінде, алдымыздағы үш жылдың ішінде мынау оқуға, бағанағы денсаулық сақтауға, білімге ВВП-нікі 10% жұмсалатын айтты. Бұл үлкен ақша.